мынадай принцип бар. Жаңағы заңды білмегендік ол сізді жауапкершіліктен құтқармайды деген. Жаза тек ауырлай беруі мүмкін. Өйткені бұл жерде ең басты мәселе жаңағы айтып өткенімдей сол еліміздің қауіпсіздігі бірінші кезекте. Соттың үкімі шықпайынша және де ол заңды күшіне енбейінше менің жаңағы қорғауымдағы азамат кінәлі емес. Міне осындай принциппен жұмыс істейді. Армысыздар көрермен, сіздермен бірге мен Сердала Ая. Бүгін біз құқық бұзушылық және заң тақырыбында әңгіме қозғаймыз. Қазіргі таңда әлеуметтік желіде түрлі құқық бұзушылық мәселелері талқыланып жүр. Осы туралы тереңірек түсіну үшін біз арнайы маманды шақырттық. Біздің қонағымыз осы саланың кәсіби маманы, заңгер Айымбетов Бауыржан мырза. Қош келдіңіз. Қош көрдік. Алдағы Наурыз мерекесі құтты болсын. Рахмет, өздеріңізге де мереке құтты болсын. Рахмет. Бауыржан мырза, енді мен қазір қарапайым сұрақтарға қарағанда нақты бір кейсті талдағанды дұрыс көріп тұрмын. Сіз бұған қалай қарайсыз? Жақсы. Жақында мен Бақ.кз сайтынан бір мақала оқыдым. Онда осы Қазақстан Республикасы азаматтарының шетелдік қақтығыстарға қатысы туралы айтылған. Нақты кейста 25 жастағы азамат Ресей қорғаныс министрлігімен алдына келісімшартқа отырып, солай шетелдік қақтығысқа қатысқаны анықталды және осы бойынша 6 жылға бас бостандығынан айырылды деген дерек осы мақалада жазылған екен. Жалпы бұл туралы не ойлайсыз? Енді жалпы осы тақырып тарқататын болсақ, енді бұл жерде мен де сол бұқаралық ақпарат құралдарынан көрдім бұл мақаланы. Енді бұл жерде біздің қылмыстық кодекстің 172 бабы, яғни Қазақстан азаматының шет елдегі қарулы қақтығысқа қатысу бабымен іс қозғалған. Енді бұл жерде жалпы іс материалдарына кішкене тарқататын болсақ, бұл жерде былтыр 2025 жылдың ақпан айында бұл біздің Қазақстанның азаматы Петропавл қаласынан Ресейге барған. Сол Ресейдің астанасы Мәскеуге барып, сондағы вокзалдың бірінде бір еріктілермен жолықтым деп көрсетеді. Өзінің берген түсініктемесінде соттағы. Сол жерде еріктілер бұл азаматты, біздің Қазақстанның азаматын сол Ресейде болып жатқан, Украинамен болып жатқан қарулы қақтығысқа, яғни арнайы соғыс операциясына баруға ұсыныс білдіреді. Сонымен ол жерде негізгі уәж ретінде оған Ресей Федерациясының азаматының оңтайлы тәртіппен, яғни жеңіл тәртіппен тез берілетіндігін олар ұсынған. Сонымен қатар жер телімі тегін беріледі деп айтқан. Сонымен қатар менің білуімше ол жерде сонымен қатар артында қалған, қайтыс болған жағдайда соғыс барысында артында қалған азаматтарға, туған туыстарына өтемақы беріледі деп, міне осындай уәждерді білдірді. Соған мен сеніп бардым деп солай келтірген. Ал енді жалпы іс материалдарын соттағы зерделенген іс материалдарына келетін болсақ, ақпаратқа, онда бұл азаматтың саналы түрде сол әрекетке барғандығы және де ол арнайы бірінші бастапқы әскери даярлықтан өткендігі, сонымен қатар Украинаның Луганск және Бахмут қалаларына барып, сол жерде шайқасқа қатысқандығы барлығы дәлелденген. Сол себепті оған енді біздің қылмыстық кодекстің 172 бабы бойынша қылмыстық іс қозғалып, бүгінгі таңда өзіңіз айтқандай 6 жылға енді ол бас бостандығынан айырып отыр. Енді бір айта кететін мәселе, бұл соттың үкімі әлі заңды күшіне енген жоқ. Менің білуімше қорғаушы тарап азаматтың бұл соттың шешіміне шағым білдірген, апелляциялық шағым білдірген. Енді сол апелляциялық шағымды қарау барысында апелляциялық сот істі қарағаннан кейін, содан кейін белгілі болады, яғни соттың күші заңды күшіне ене ме, немесе қайта қаралды ма деген секілді. Енді мен тағы бір оқығаным бойынша, жалпы бұл осындай құқық бұзушылықтарға бұрын айыппұл төлену арқылы осындай тәжірибеде орын алған. Ал бірақ бұл жағдайда 6 жылға бас бостандығынан айырылу жазасын негізі ұсынып тұр. Бұған не себеп негізі? Тағы да бір қылмыстар тіркелді ма? Енді бұл жерде қазіргі таңда біздің еліміздегі қолданыстағы қылмыстық кодекске келетін болсақ, ол 2014 жылы қабылданды, соңғы қылмыстық кодекс. Соның 172 бабы, біз айтып отырған соған келетін болсақ, ол жерде айыппұл салу немесе бас бостандығынан шектеу, немесе бір қоғамдық жұмыстарға тарту секілді жазалар қарастырылмаған. Бұл жерде тек қана бас бостандығынан айыру көзделген, яғни 5 жылдан 9 жылға дейінгі мерзім. Енді бұл жерде бұл азаматты енді айтып өткенде айыппұл салу қарастырылмаған. Кезінде біздің сол 2014 жылға дейінгі өзінің күшінде болған 2007 жылы қабылданған қылмыстық кодекс болды.
Оның алдында да біздің жаңағы тәуелсіздіктен кейін қабылданған заңды күші бар президенттің жарлықтары болды. Ол жерде айыппұлдар қаралған болатын. Бірақ енді қазір мына геосаяси ахуалдың өзгеруіне байланысты елдің қауіпсіздігіне тікелей әсер ететіндіктен нақты осы іс-әрекеттерге байланысты қылмыстық әрекеттер бұлар қатаңдалып жатыр. Яғни бұл жерде тек қана бас бостандығынан айыру жазасы көзделген. Сондықтан бұл жерде енді айыппұл салу қазіргі біздің қылмыстық заңнамамызда қарастырылмаған. Жаңа сіз айтып өттіңіз, енді бұл кісі саналы түрде істеді деп, жалпы біздің заңнамада егер де осындай іске саналы түрде емес, біреудің мәжбүрлеуімен немесе жаңағыдай біреудің тартылуымен орын алған жағдайда жеңілдіктер бола ма заңда? Өте дұрыс айтасыз. Бұл жалпы мұндай мәселелер біздің қылмыстық заңнамамызда нақты көрсетілген. Жаңағы мен айтып өткен бап бойынша мен айтып отырмын ғой, 5 жылдан 9 жылға дейін, яғни ол оның жазасы 5 жыл болуы да мүмкін, немесе максималды түрде 9 жылға дейін созылуы мүмкін. Сондай мерзімге үкім жариялануы мүмкін. Енді бұл жерде егер де сіз айтып отқан, егер де ол оны бір алдап арбау, яғни алдап арбап сендіріп, сен ешқандай қарулы қақтығысқа емес, белгілі бір жұмыс атқаруға бара жатырсың деп алдап апарып, бірақ жұмыс атқару барысында кенет оны сол қарулы қақтығысқа мәжбүрлеп итермелеп жіберсе, ол сол жазаны жеңілдететін мән-жайлар ретінде қарастырылады. Сондықтан ал енді менің айтып отқан мәселем, яғни ол саналы түрде барды, ол енді сотпен анықталған, яғни сотқа дейін барар алдында бірінші тергеу амалдары жүреді. Мұндай бап бойынша тергеу амалдарын жүргізетін бізде ұлттық қауіпсіздік комитеті, яғни осы мемлекеттік орган тергеу жұмыстарымен айналысады. Тергеу барысында барлық мән-жайлар анықталады, яғни оның шетелге шыққан күннен бастап, яғни біздің шекарамызда асып түскен күннен бастап, яғни қай күні кетті, көші-қон қызметінің ақпараттары, сосын оның тіпті мына қазір цифрлық дәлелдемелерге де баса назар аударылады. Ол жерде мессенджердегі оның хат алмасулары, яғни кіммен сөйлесті, алдын ала сөз байласу болды ма, яғни ол қайда баратқан білді ма, білген жоқ па, міне осылардың барлығына тергеу ісі нақты құқықтық баға береді. Яғни ол жерде куәгерлерден де түсініктемелер алынуы мүмкін, тиісті сараптамалар тағайындалуы мүмкін. Міне соның нәтижесінде сот осындай қорытындыға келіп отыр. Жалпы біздің енді әлемде болып жатқан оқиғалардан барлығымыз хабардармыз. Осындай геосаяси ахуалдың, түрлі қақтығыстардың орын алуы біздің заңның қатаюына тікелей әсер ете ме? Әрине, енді қазір өздеріңізді енді біліп отырсыздар, көріп отырсыздар, қазір енді әлеуметтік желі барлығы бізге енді қолжетімді, бұқаралық ақпарат құралдарынан да көріп отырмыз. Әлемдегі болып жатқан ахуалдар, геосаяси әлемнің әрбір кейбір нүктелерінде белгілі бір қарулы қақтығыстардың болуы, бұның бәрі әрине біздің еліміздің ұлттық қауіпсіздік саясатын қайта қарауға итермелеп отыр. Сондықтан мұндай іс-әрекеттер біздің еліміздің айтып өтейін, қайтадан ұлттық қауіпсіздігімізге тікелей әсер етеді. Сондықтан бұл мұндай қылмыстық іс-әрекеттер бойынша енді жаза тек ауырлай беруі мүмкін. Өйткені бұл жерде ең басты мәселе айтып өткенімдей сол еліміздің қауіпсіздігі бірінші кезекте. Жалпы заңнамаға негізі жиі осындай өзгерістер енгізіле ме? Қандай жағдайда осындай өзгерістер қатаң түрде енгізіледі? Әрине, құқық қолдану практикасы өзгеруіне байланысты, әрине біздің енді қоғамдық қатынастар күніге өсіп жатыр, артып жатыр. Әрбір геосаяси ахуал деп қалдық, халықаралық қазіргі жағдай, соның барлығы әрине біздің заңнамамызды кейбір тұстарын қайта қарауға ол әсер етеді, ол міндетті түрде, себебі бір қатып қалған еш нәрсе жоқ. Біздің тек қана бұл кейс емес, жалпы басқа да мәселелерге байланысты біздің қылмыстық заңнамамыз үнемі жетілдіріліп, кейбір баптарға жаңа нормалар қосылып, немесе кейбір баптар керісінше алынып, бұл әкімшілік құқық бұзушылық санатына ауыстырылып, міне осындай болып тұрады. Бұл жерде енді тиісті мемлекеттік органдардың ұсынысы және де соттарда қаралып жатқан әрбір істерде кейбір болатын кемшіліктер, тәжірибедегі осындай сан алуан өзгерістер, соның барлығы осы біздің қылмыстық заңнамамыз, қылмыстық процестік заңнамамыз, әкімшілік құқық бұзушылық заңнамалар, міне осылар және де басқа да заңдардың өзгеріп, кейбір баптарға өзгерістер, толықтырулар енгізілуіне әкеліп соғады. Ол былай айтқанда заңды нәрсе, дұрыс нәрсе, тұрақты жылдар бойы өзгеріссіз қалатын норма жоқ. Ол үнемі осындай
қоғамдық қарым қатынастардың өзгеруіне байланысты олар да өзгеріске ұшырап отырады. Жалпы енді бұл жағдай туралы бізге де көрермендерге түсінікті болды деп ойлаймын. Енді бір қорытынды сұрақ, сіз енді өзіңіз заңгер ретінде осындай бір клиент осындай бір жағдаймен ұсыныспен түссе, сіз оны қалай қорғар едіңіз? Енді нақты бұл бап бойынша да жалпы басқа да қылмыстық іс-әрекеттер бойынша біз қорғаушы ретінде ең бірінші не нәрсеге басымдық береміз? Бірінші, сол іс-әрекеттер нақты қылмыстық, яғни іс-әрекет болды ма, болған жоқ па, соны бірінші анықтаймыз. Жалпы енді айтатын болсақ, әрбір іс ол жеке дара қаралады. Әрбір іске біз жеке жаңағы өзіміздің тактикамызды қалыптастырамыз. Себебі әрбір іс-әрекет бұл өз алдына жаңағы жеке дара, өзінің алуан түрлі жаңағы ерекшеліктер бар. Соған баса назар аударамыз. Сонымен қатар жаңағы мен осыған дейін айтып өткен жаңағы алынатын жазаның жеңілдететін мән-жайларға да аса мән береміз. Егер де оның іс-әрекетінде бірінші ниеті дейміз, мына заңда умысел деген түсінік бар, яғни оның сол іс-әрекетке бару ниеті, яғни ол сол іс-әрекетке саналы түрде барды ма, әлде жаңағы өзіңіз айтқандай белгілі бір топтардың, белгілі бір азаматтардың алдап, арбауынан, мәжбүрлеуінен барды ма, міне осыған да аса назар аударамыз. Сонымен қатар енді жазаны максималды жеңілдететін барлық дәлелдемелерді ұсынамыз. Ол жерде жаңағы мен айтып өткен жаңағы хат алмасуларымыз бар, куәгерлердің түсініктемесі бар, сонымен қатар бейне жаңағы фото дәлелдемелер бар деген секілді. Міне осы дәлелдемелердің барлығын ұсынып, біз максималды түрде өзіміздің клиентімізді жаңағы осы нақты қылмыстық бап бойынша істің енді әрине мүмкіндігінше тоқтатылуына, яғни істің жабылуына, ол енді мүмкін болмаса мүмкіндігінше сол жазаның жеңілдететін мән-жайларын анықтауға біз соған бар күшіміз саламыз. Жалпы енді бұл жағдай өте ауқымды мәселе. Негізінде жалпы Қазақстан азаматтары осындай жағдайға түсіп қалмау үшін не істеу керек? Әрине дұрыс айтасыз. Өте сезімтал мәселе деп айтсам болады. Себебі біздің енді Қазақстанның азаматтарының кез келген шетелге шығуға оның құқығы бар. Конституциямызда да нақты жазылған, және де сол шетелге шыққаннан кейін елімізге оралуына оның құқығы бар. Бірақ енді шетелге шыққаннан кейін әрбір елдің өзінің заңдары болады деген секілді. Сол елдің заңдарын зерттеп, қай елге бара жатыр, соны қарап, сонымен қатар енді бізде енді мынадай принцип бар, жаңағы заңды білмегендік ол сізді жауапкершіліктен құтқармайды деген. Сондықтан біздің енді еліміздің де заңдарын біліп жүрген абзал. Негізгі шетелге шығатын әсіресе, себебі енді біз біздің нақты талдап отқан кейсімізде бұл жерде біз енді ақпаратқа сүйенеміз, сотпен нақты дәлелденген деп отыр, оның саналы түрде барғандығын, және де сол елге барып әскери құрылыммен келісім шартқа отырып саналы түрде сол қақтығысқа қатысқандығын. Ал кейбір азаматтарымыз болуы мүмкін, яғни ол қайда бара жатқанын білмеуі мүмкін, кейбір адамдар алдап жібереді деген секілді. Сондықтан әрбір мәселеге бір мұқият қарап, әрбір ұсынысқа мұқият, кез келген адаммен шетелге барған кезде енді азаматымыз өзінің сөзінде айтып кетіпті. Мен барған кезде сол Мәскеу қаласындағы вокзалда бір еріктілер кездесіп, мені осындай ұсыныс білдірді деп. Енді шетелге барған кезде неше түрлі адамдар жолығуы мүмкін сізге. Сондықтан әрбір адамға сене бермей, ең бірінші өзіңізге сеніп, әрбір айтылған ақпаратына мұқият қарап, сыни көзбен дейміз ғой, сыни көзбен қарап, сол іс-әрекетіңіздің ар жағында сіздің бір қылмыстық іс-әрекет болып қалуы мүмкіндігіне, ықтималдығына сіз саралап, сосын барып шешім қабылдау керек деп ойлаймын. Жалпы жауапкершілік бірінші кезекте әрбір азаматтың өзінде болу керек. Енді сіз адвокат ретінде, заңгер ретінде осындай жағдай, осындай мәселемен сізге түскен, ұсынған адамдарды ең алдымен қандай көзқараспен қарайсыз? Оларды мысалы қылмыскер деп немесе кінәлі, кінәсіз деген сияқты санатқа бөлесіздер ме сіздер? Түсінікті. Сұрағыңыз да өте орынды. Біздің жалпы конституциямызда да ол жазылған, және де қылмыстық заңнамамызда нақты жазылған, яғни кінәсіздік презумпциясы дейміз. Яғни кез келген адам әзірге соттың шешімі нақты, яғни соттың үкімі өзінің күшіне еніп, ол кінәлі деп танылмайынша, оны кінәлі деп айтуға болмайды. Сондықтан мүмкін ол азаматтың үстінен қылмыстық іс қозғалған шығар, бірақ біз қылмыстық істі бірінші тергеу амалдары жүреді. Сол тергеу амалдарының барысында мен осыған дейін айтып өттім, барлық дәлелдемелер жинақталады. Оның ішінде
жаңағы фото видео материалдар, иә, сосын жаңағы мессенджердегі хат алмасулар, куәгерлердің түсініктемелері, тағы сараптамалар болуы мүмкін, иә. Міне осы айғақтардың барлығы жиынтықталып, яғни оның кінәсі дәлелденіп сотқа кетеді, жаңағы айыпталу актісімен бекітіліп, иә, прокуратура органдары бекітіп сотқа жібергеннен кейін, және де соттың үкімімен ол сол нақты бап бойынша кінәлі деп танылып, және де ол үкім заңды күшіне енсе, содан кейін ғана барып оны айтуға болады, яғни осындай нақты баппен ол кінәлі деп танылды деп. Ал ол соттың шешімі шықпайынша, және де ол заңды күшіне енбейінше оны кінәлі деп айтуға болмайды. Жаңа сол сұрағыңыздың соңғы қорытындысына келетін болсам, мен жалпы бұл кейс емес, басқа да баптар бойынша іс қозғалған кезде мен ең бірінші осы принципті басшылыққа аламын. Яғни соттың үкімі шықпайынша, және де ол заңды күшіне енбейінше менің жаңағы қорғауымдағы азамат кінәлі емес. Міне осындай принциппен жұмыс істеймін. Жауабыңызға көп рахмет. Меніңше де негізі бұл мәселе өте өзекті бүгінгі таңда, өйткені шынымен де геосаяси ахуалға байланысты кез келген адамның шешімі бұл қоғам алдында да, заң алдында да үлкен жауапкершілікті талап етеді. Бүгін біздің осындай тақырыпты терең талдауға келгеніңізге, уақытыңызды бөлгеніңіз үшін алғысымыз шексіз. Келесі кездескенше, қош, сау болыңыздар. Сау болыңыздар. Рахмет сізге.